Астананың географиялық ұшу мүмкіндіктері кеңейе түсті. Бүгін Астанадан Үрімшіге тікелей қатынайтын жаңа рейстің тұсауы кесілді. Бұған дейін Елордадан Үрімшіге жету үшін Алматы арқылы ұшуға тура келсе, енді күн сайын тікелей ұшуға мүмкіндік бар. Ал Үрімшіден транзит арқылы Қытайдың орталық қалаларына және Шығыс Азияның басқа да елдеріне сапарлауға болады. Әуе компаниялар ұсынған бағалар да қолжетімді. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада ғана Астанадан Пекинге аптасына 2 рет қатынайтын рейс ашылған болатын. Бұл жаңа жолдар екі ел арасындағы сауда, экономикалық және туристік байланысты нығайтары сөзсіз. Бұл рейс барлық туристер мен астаналықтарға үлкен мүмкіндік берді. Ең бастысы Үрімші арқылы Қытайдың басқа да ірі қалаларына шуға болады. Алғашқы рейспен таңғы сағат 10:35 адам Үрімшіге ұшып кетті.